Семит діндері билік тізгініне қол жеткізгелі, сенім-нанымдары басқаша халықтар аруақшыл, көпқұдайшылар немесе күнге табынушылар деп кемсітіліп, жабайы көрсетіліп, жан-жақты қысымға алынып, қудаланды, жазаланды, өлтірілді. Содан ғасырлар өтті. Адам санасы өзгере келді. Көнеде Құдай адам түрдес деп ашық айтылмаса да, адам түрдес сияқтанып елестетілді. Елестетілгенде тіпті еркек сияқтанды. Сондықтан да сипатында Құдай адам мінездес, лауазымы айрықша болса да, сол патша, аспан патшасы, әлем патшасы, құдіреті ерекше күшті демесе, жалпы адамға ұқсас. Көнеден өстіп міне елестетілген Құдай бергі замандарда жарамсызданып, содан сипаты еріксіз өзгертіле бастады. Өзгертілгенде әрине сәтсіз. Өйткені уағызбен айтылғаны діни кітаптарда жазылғанға қарама-қайшы келіп тұрды. Мысалы, уағыздарда Аллада мекен жоқ, бақыт жоқ деп айтылса, Құранда Мұхаммед Парақ атымен мекені, бақыты бар Аллаға ұшып барғаны жазылған. Уағыздарда Аллада жыныс жоқ, дене бітімі жоқ, сипаты жоқ делінсе, Құранда адами мінезі анық көрсетіледі. Жынысы да сөз формасында анық естіледі. Мысалы, орыс тілінде Бог еркекке, богиня әйелге деп бөлінсе, араб тілінде Аллах еркекке, Аллат әйелге бөлінуі қалай берді. Сосын Құдайдың өзімен және де Құдай атынан қаншама адам өлтірілді, қиналды. Осыны да ескеру керек. Ал енді салыстырмалы түрде анау сығырайып шығып келе жатқан күнді алайық. Күн өмір көзі, онсыз тірлік жоқ. Ол бұлданбайды, қаһарланбайды, ашуланбайды, қызғанбайды. Адамға міндетілген талабы жоқ, сұрауы жоқ. Адам алдында кінәсі жоқ. Әне, формасы бар, күн қандай, қайда айта аламыз. Күн бар мекен деген сұрақта адамның басы қатпайды. Өйткені адам күнді күнде таңнан түнге дейін көзімен көреді. Жаздың ыстығында күн сәулесінен көлеңкелесек те, тасаласақ та, жылдың басқа мезгілдерінде күнімізді сағынып, шуағында отырғанды ұнатамыз. Күн атқанда немесе күн батқанда, ақынның, суретшінің таңырқауымен күнге сүйсіне қараймыз. Жылуын үстінен төккенде күн саған біресе әкендей, біресе шешендей сезінеді. Сондықтан да Құдайдан гөрі маған күн жақын, күнім сүйкімді, күнді қажетсінемін. Құрметім де осы аспандағы күнге. Мейлі сен бақытты бол бұл өмірде, ойлама ескер алма өткен